Үйіңізге яқшылық эфирде Қарашай Шеркеш өкімет телерадиокомпаниядың Ноғай бөлігі береміз соңғы хабарларды. Түнеулерде Қарашай Шеркеш Республикасының халқы енінің кезулі 45-ші сессиясы өз құлығын бардырды. Қыралымыздың бас қаласы Мескуде Россия Федерациясының сыйлы маданият құлықшысы язушы Исаак Апаевтың әдебиет кешілігі өзді. Ноғай районында қала яслар деп аталынған амалламады атқардылар. Озғанимада Қарашай Шеркеш Республикасының халқы енінің кезулі 45-ші сессиясы өзді. Оның құлығында депутатлар, право сақлау құлықшылары, налог инспекцияларының құлықшылары ортақшылық еттілер. Сессиядың күн есігіне 14 сұрау салынған еді. Олардың мәнелілердің санында республикалық аналық капитал ақында сұрау болды. Бары салынған сұраулар бойынша келісілі ой тоқтасылар алындылар. Республикамызда тереклерді егу құлықлары тез барады. Соңғы 5 жылдың ішінде біздің үртімізда 1055 гектар ерде көп еллік тереклер, соның санында 955 гектар ерде тез есетіған еміз тереклер, 200 гектар ерде қозы тереклер егілгенлер. Бұғын көгінде егілген тереклердің көбісі алма тереклер болады. Сондай болып, көп болмай республикамыздың ерлерінде керпе тереклерді егілгенлер. 2023 елда күнайланды егу программасы 70 гектар ерде таралтылын аяқ. Бұ үслер инвестициялық проектлерді таралту қалавында бұл аяқлар. Сонман біргесіне Қарашай Шеркеш Республикасының басшысы Рашид Темрезовтың қарш егуімен кішке бауларды егу программасын таралту 2019 елдан бері етімісілі бардырылады. Бұзатлар соңғы құлықлар тұл 2030 елға дейін баулардың ерлерін екі қаватқа өстірмеге қарарланады, деді Рашид Темрезов. Түркия әм Сирия қыралыларында болған бале қазадан баленше мың адем топырақ болдылар. Яраландылар, юқларын йойдылар, үй мекансыз қалдылар. Белгілісінше, Түркия елінде баленше ноғай бауырдасларымыз яшайдылар. Өкінішке олардың арасында да зарарланғанлар бар. Ноғай ері Арсланбек Султанбеков бале қазады басларынан кешкен барысыны өз қайғы сөзін білдіреді. Аяулы ноғай халқым, Алла разы болсын, бүгін мындай қиынлық болған заманда басқа милетлерден, қардашыларымыздан да кем болмадық. Көп ярдам келді бұ яққа. Көп халқ ярдамын көріп тұр. Алла тала разы болсын, я Алла берген ақшалар, берген ярдамларыңыз, еткен дуаларыңыз игілікке қайтсын, я Алла. Бұл хабар келді Түркияда не ярдам керекті болды деген. Оны да айтқым келеді, ондай туы. Мұнда о қадар үйкен қаза болған. Бұл жерде ярдам халде керек. Онан не дейім, бұл ярдам керек бұл деп айтқан адамлар адасып айтқан болыр. Бұл жерде киім не болған нелерді толды. Хеп Түркиядың ішінде болған халқ 80 миллион халқ яшайды. Бұл қаза қалған территориясы 13 миллион 14 миллион халқтың несі бәрінен келген. Сол неден себепле айтылған болыр. Киімне жинамаңыз деп. Ақша яқтан мындай керек затлар мында бек көп, бек көп адамлар үйкен қаза кештілер. Оның үшін сау болыңыз, Алла разы болсын. Ноғай болып бетіміз ашылмады. Бәріне де үйкен сау бол айтамын.
Кралмыздың бас қаласы Мескуде Россия Федерациясының сыйлы маданият құлықшысы, Россиядың икон адабиат премиядың лауреаты Исак Апаевтың адабиат кешілігі өзді. Амаламада 60-тан артық ноғай бауырдасларымыз ортақшылық еттілер. Айтпаға сол күнлерді Исак Апаев Россия Федерациясының язушыларының құрылтайында да қатынасқан. Мескуден хабар алдағы веруде. Құралайының 12-сінде Қыралымыздың бас қаласы Москвада Қарашы-Шеркеш Республикадың халқы язушысы, Россия Федерациясының атқазанған маданият әрекетшісі, Россиядың икон адабиат премиядың лауреаты, Россия Академиясының ағзасы, Россиядың язушылар орталығының ағзасы, 40-тан артық кітаптардың иесі Суынның ұлы Исак Апаев Москвада яшайтаған бауырдасларымыз ван адабиат жолығы созғарды. Амалламады ұйғынлаушылар Москва қаладың Ноғай орталығының елшілері. Сыйлы қонақ панелығыс өкіметіміздің бас қаласында орынласқан дар деп аталынған маданият орталығында озды. Амалламады политика ілмілерінің кандидаты Россия Академиясының халық хозяйствасының Аштархандағы филиалының ілмі білімлендіру орталықтың басшысы Эльдар Идрисов жүргізді. Бүгінлерде Иса Суинович Москва қаласында озған Язушылар Союзының съезінде Қарашы-Шеркеш Республикадың атынан ортақшылық еткен. Амалман пайдаланып, бұ қалада яшайтаған ноғайлар көптен бервітін елғыс ізлеген язушымыз ван расамыз. Во-первых, становление Суинши как писателя, как философа, скажем так, да, филолога, происходило в очень такой, скажем так, интересный период. Амалламадың бас есабы айқасу. Неге десе, әлігі заманда ол ең икон бағалық қайланған, деді өз сөзінде Эльдар Идрисов. Для сохранения национального самосознания имеет именно духовная культура. И вот в этот момент, такой перелом, да, он отразился в творчестве Иса Суиновича. Москва қаласындағы Ноғай орталықтың попечитлі советінің етекшісі, Россия Федерациясының сыйлы врачы Султанбек Нукаевич Арсланов, Иса Суинович Капаев пен ертеден таныс ем дос екенлер ақында хабарлады. Ер кісілер әлі 70-ші йылларда танысқанлар. Ол заманда Иса Суинович Москвада Адабиат институтында білім алатаған еді. Әлі сол йыллардан бербетін Султанбек Нукаевич Москвадағы ноғайларды демеулеп, қолласып келеатыр. Өз сөзінде Арсланов Исак Апаевтың ноғай халқ арасында адабиятта айырым орны ақында айтты. Ну, Исадың ақында айтсақ, Иса біздің халқты, біздің милетті бүгінгі яш көндердің бірісі. Көп білімлі, көп оқыған, көп язған адамдардың бірісі. Вот ноғайда сөз бар. Көп яшағаннан сорама, көп үйіргеннен, көп көргеннен сора деп. Вот Иса сондай адамдардың бірісі. Құбыла федералық округында Россия Федерациясының мұсылманларының дін управлениесінің вакіл елшісі, Москва мұсылманларының казият деп аталған ямағатшылықтың елшісі Рашид Акказиев, ноғай ямағатшылығы халқымыздың асабалығын сақлауға, бауырдасыларымыздың етімсілеріне ес беру бойынша номай күш салатаған ақында хабарлады. Сондай әлде Исак Апаевтың яратушылығы ноғайлардың маданиятын ем адабиятын йоғар дәрежеге көтеретаған ақында өз ойларыман бөлісті. Ноғай тілді ноғай тілге сый берейік деп шақырам. Иса ағайдың бетін қызартпайық деп шақырам. Иса ағай сонша кім ел совет үкімет заманда ноғайлардың сесі шықпай тағын еді. Ну, совет үкіметті яшағалар біледі оны. Әлі интернет бар елде ноғайлар шығып тұрады, байрақтар, тамғалар шыға береді. Әлі информация көрмеге таппаған, ноғайлардың ақты информация таппаға тыныш. Мен кішкей заманда, совет үкіметі, сіз о заман көбіңсіңіз туған жоқ едіңіз. Ноғай кітапты тапсақ, ноғай деп жазылған кітапты тапсақ, бізге ол үлкен күйе, үлкен байрам болады. Мен Северде яшаған заманда, мен Северде яшағам. Мен бірінші класқа Северде барғам. Школаға онда барып басталғам. Северде яшайтан заманда мен Иса ағайдың кітабы қолыма түсіп қалды. Иса Капаев, гармонистка, басқа заттар да бар еді ішінде. Ашып барайман, перевод снагайсыз деп жазғанда мен ұялғандай болдым. Сон жағым сүйініп, ноғай деп жазғанмын.
Амаламадың барысында сөзді сыйлы қонаққа берділер. Иса Суюнович, яңларда Москвада озған Россия язушылардың құрылтайында көтерілген сұраулар, әлігі заманда язушыларды незат тынышсызландыра тағанымен бөлісті, өз яратушылық ақында хабарлады. Сонымен біргесіне ол Ноғай халықтың қайдай атақлы батырлары, әлігі егітлері, әдемлері ясауқаға көрім болмаға керек ақында айтты. Яшағанда әрбір істінде икон мәнесі бар. Әрбір істе де бір етімсілер етпеуі керек. Етімсілер етсе сізді таныдылар о заманда. Ну, ару яқтан өзіңізді көрсетпеуі керексіз. Ару ісіңізбен, ару жүргіс-тұрысыңызбен өзіңізді намыслы, әдетлі болып жүрсеңіз, мынау Ноғай халқының әдемі, мынадай игі халық бар екен, мынадай игі әдемлер бар екен деп мақтаяқтар бізді. Бізім халқымызды, яшаған ерлерімізді айтақтар. Ну, ондан басқа мұны Рашид Афенді айтты бізге мұны ару сөзлер. Сол сөзлерде де ашы бізім тарихымыз, немізде белгілі халқ, біз бұрынғыдан белгілі халқ болып келеміз. Бізім икон-икон адемлеріміз болған, икон патшалар болған, саулай дүнияға өзлерін айттырғанлар. Кешіліктің тамамында Иса Капаев Мескудың Ноғай ямағатшылығына бұ елігіс үшін икон разылығын білдірді. Сіз бас қалада Ноғайлардың атын білдірет ағаныңыз маға бек өктем ем манелі. Біз сізге икон сенім етеміз, деді язушы. Сол күн елғанларға Иса Суюнович ең икон байлығы, өз кітапларын сауғалады. Адабиат елғыстан толы хабарды бізім кешкі эфирде қарама болас. Утайының ортасында бізім қыралымызда совет әскершілерді Афганистаннан шығарудың күні белгіленеді. Бұл қауғада бізім көплеген егітлеріміз де болғанлар. Сондайлардың бірісі Ноғай районының яшаушысы Рамазан Жымакулов. Темады Алимат Матакаева бардырады. Бізім жұрттан бұл қауғада қатынасқанлар, соғысқанлар, яныларын берген яслар аз болмағанлар. Солардың санында Ноғай районының яшаушысы Рамазан Жымакулов та бар. Орта мектепті яңқұтылған ясадемді қызмет қылмаға Афганистанға иверділер. Бұл еллар ақында ол хабарламаға артық сүймейді. Соғыслар ауыр яралы болғаны, елдасыларын йойғаны ақында ескерулер Рамазанға бүгін де қиын берледілер. 1981 жылда мен қойда құлығы деп танем, Кашарада. Былайда папразный деп барды, сонда военкомым келді де повестка беріп кетті. Багиров деп бар еді. Вот. Ағам Сөйерде Мырзабек сол повесткада алып та келді де берендігі таяқты Солтанға дейді, бебемге. Сен кеттің ендігі служба дейді. Сөйтіп кеттім аш служба. 5 октябрьде. Ростовский областта Камен-Шахтинскийде не карантин шай декабрьге ши декабрьде штук Афганистанга Кандагарга провинция Кандагар сонда пересильный пунктта бизди Жумаев едик ернде енетил болсун сол замкомандир разводы, десантно-штурмовый батальон. Ну, бзым, со, недын, командир разводы, өтірген заманда, өлген заманда, науы, сон орын, ну, исполняющий обязанности, командир разводы. Со келіп, бізді Мұрат екомызды, Мартикті, Мухарби Хубиев, Жымакулов Мұрат, вот, ода дүниядан кешкен, Аллахтың ерінде енетіл болсын. Бізді алып өзіне батальонға кетті. Өзінің зводына, несіне. Сөйт служит етіп басладық аш. Бірге, ну, әдікте өлді, шыкови аслар қалды аш, Аллах ерінде енететсін. Афганистаннан келгенден соң Рамазан Жымакулов өзінің досы қоңысы Мұрат Итляшевпен бірге дін емкіш деген мектеп ашадылар. Оннан алдын Рамазан Жымакулов күнтуар халқылардың ұшу деген спорт түрлісіне үйреніп келеді. Бізде мұны сөйтіп, воспитывать еткемізде, мұны үйкөнерге тұңлап,
Вот собр как-то бр оршает концом традицию улканы да. Кегемен, а что на бельген за тогда, айдам, не это это халрангелетте. Сонен себр, если мы сидим келда, что мне муратаже, менде бельгеном да балларга берсем икенде да. Арабша оқытпанет бе, Құрандын еді. Сон ойландықта, аш давай, деп-деп, мен спорт яғына кетейм, сен Құранды. Сөйді бірге қосылысып, айырде садик бәреді, соны ясап нетіп, ашы көп адамлар түзетпен етпе памат еттілер, өзіміздің адамларымыз онарды. Сөйті салып, тренировать еттік, ашы, менде көп иллар, армияда болсын, неде болсын, бірге сейгілдар заниматься еткемен. Со боевое искусство ушу. Со сон артық құры олдықта біз онда мұнан оғайдың адеті, сон арты жиятанек. Қайдам адет, ел, не сон дизаттарды үйрететанек. Ну, білгенімізше, білменімізді қартлардан елдерді, мажит бар еді қасында, абқайар бар еді. Екен қартлар ашы. Сон артың келіп сұрайтанек. Міне бүгінде бұшеде бір деп әдет беттен, ел беттен бір аңламаған затыңды міне Юсуптан есіз жұмақылы жұп ажды. Түссек, мұнау мұнит болма керек, Рамазан мұнау мұнит болма керек. Нан елі надай, нан елі надай. Міне бұлайда дебет ексіз десе, от ұша есіңде қалады, соны ұзатты үйді де міне балларға нелерге Алла езің сыйласын. Үйретпен етпе шалсамыз ашы. Бүгіндерде бізім ердесіміз өзінің 60 жылдық мерекесін белгілейді. Біз оға алдыда тек тынышылықты, берекетті ем айел нәсібін сағынғымыз келеді. Рамазан Жұмақұлов ақында толы беруді кешке эфирімізде қарамаға боласыз. Алимат Матакаева, Ислам Урумов, соңғы хабарлар. Ноғай районының Еркен халық ауылында былтырдан бері Юма мешіттің құрылысы бардырылады. Ауылдың имам хатыбы Мұратали Бадраковтың айтуына көре, мешіттің құрылысы халықтың ярдамыман өр барады. Ауылда бүгінгі күнде бары келмей сүйген ямағатты сыйдыратаған мешіт жоқ еді. Сол манеде ямағат иіліп, ұйғынлаушы көп түзіп, құлық ет басладылар. Қыс айларының шуақлы күнлерінде де құрылыс ісілері тоқтаусыз бардырыладылар. Бүгінгі күнде имам мешіттің іргелері көтеріліп басталған. Мұратали Бадраковтың білдіруіне көре, биыл яз айларында іргелері көтеріліп, төбесі жабылмаға қарарланады. Бұл іске қайтарып айтайық, бары ямағаттың көш салуымен бардырылады. Қарашай Шеркеш Республикадың үкімет филармониясында Халимат Байрамукова атлы кітапханадың 100 жылдығына бағысланған фильмнің презентациясы өтті. Толық хабар бізім алдыдағы беруде. Өмірдің дептерлері деп аталған фильм Халимат Байрамукова-дың атын жүргізген Мәлет кітапханасының 100 жылдық тарихына бағысланған. Проекттің басшысы Ася Байрамукова-дың айтуына көрі, бұл видео кітаптен көп затларды білмей болайық. Құлығымыздың бас мәнесі кітапханадың өткен жолын көрсету болады. Мұнда 100 жылдық тарих, құлықшылардың жиған сұлыбы, ескерулер, жазушылар мен шайырлар мен етілген жолғысылар, кеңесілер. Кітапханадың құлықшылары мен айқасу бізге бек қызықлы болды. Не десе оның яшауы айрым бір дүния, өзінің әдет жолы мен нышанлары мен деп белгіледі фильмнің продюсері Мұрат Хутов. Ең бірінші қараушылар елбетті кітапханадың құлықшылары. Олар бұл іске жоғары белгі берділер. Кітапханадың бөлік басшысы Наталья Ласковадың айтуына көрі, бұл фильм бек жоғары мәнелі іс. Ол тек өз құлықшыларға тұл, Салай Республикадың яшаушыларына да пайдалы болайық. Фильм президентлік фондының грантына алынған ақшаман әзірленген. Совет әскершілердің күніне рас келіп, Ноғай районында қала яслар деп аталынған икона амаллама озды. Толы хабар бізім корреспондент Фарида Сидахметованың репортажында. Яс балалардан шынты ер кісілерді тербиялау еңіл туыл. Бүгінгі қайғылы вақытта бізім балалар туған ерлерін қошалама әзір болып тұрма керекілер. Соның үшінді кішкенін алып оларды спортқа, сауықларын бер күтуге тартпа керек. Ноғай районының яс еуқасы бүтінді яс балалар түрлі спорт тармақларында өзлерінің күшлерін көрсетеділер. Қала яслар деп аталған район сынасыларда олар өзлерін тек игі яқтан көрсеттілер. Yeah.
Сынасыларға төреші болған ергісілерді бүгінгі балаларға әперім деп қарайдылар. Районның басшылығы, военкоматтың қолықшылары, депутатлар, заманында өзлері де әскершілік борышларын сыйман толтырғанлар. Сөлгі күнде ясауқа шынты үлгі боладылар. Яшауда ергісілер әрдайымды түрлі қиындықларға әзір болмаға керекілер деген ойман сосындай амаламалар озғарыладылар. Йоғары класслардың оқушылары сауыт садақпанды таңыз болғандыларын егі көрсеттілер. Бұй аслар шынтысы манда түрлі әлерді қоршалаушы болма әзірлер. Ноғай муниципал районының қоқтан мектеп оқушылары әскершілік сыйын көтермеге қарапылған күніне бағысланған амаламада қатнастылар. Олар түрлі-түрлі сынасыларда өздерін білімлерін, еріктілерін көрсеттілер. Районда ясауқаман түрлі амаламалар озғарлатаны игі сезіледі. Оқытушылар да яслардың әзірліклеріне жоғары белгі береділер. Алдыда күнәлі ақында қысқа білдіру, мен сізбен аманласамын. Яхшылықпан қалыңыз. Утайының 20-сында Қарашай Шеркеш Республикада бұлытлы күн, Шеркес қаласында кеше ауа 3 градус жылы, күндіз 6-ға дейін жылы. Ноғай районында бұлытлы күндіз ямғыр, кеше ауа 2-ге дейін жылы, күндіз 5 градус.